Саламатсыздар ма? Так, бүгінгі тақырып центрлік күштер өрісіндегі қозғалыс. Бұған дейін біз бір бөлек есептерді қарастырдық, мысал ретінде. Бірақ оның бәрі бір оңай есептер дейік. Гармониялы осциллятор бірақ соңғы сөйлескен ол енді шамалы қиындау. Ал енді біз жәйменен квант механика, атом молекулары зерттейді, соныменен бір атомның құрылысына жақындағанымыз дұрыс қой. Сутегі атомына жақындағанымыз дұрыс қой. Сонымен бүгінгі тақырып центрлік күштер өрісіндегі қозғалыс. Центрлік күштер деген, егер күш арағашылыққа байланысы болса, тек қана арағашылыққа байланысы болса, сондай күштерді центрлік күштер деп атайды. Оның мысалы белгілі, мысалы бүгілен тартылыс заңы. Так, сосын мысалы Кулон заңы. Ол жерде білесіңдер, формулада кең R квадрат кездесе, тек арағашылыққа байланысты. Ал енді біз Кулон заңын қарастыра бастасақ, онда біз жәйменен сутек атомына жақындай шығармыз. Жақсы, сонымен бүгін мысалы бір центрлік күштерді қарастырсақ, оның потенциал энергиясы тек арағашылыққа байланысты болады. Мына жерде U от R деген бар. Енді біз қазір сол Шредингер теңдеуін қарастырып, бірақ дәл емес, былай жалпы түрде қарастырамыз. Сонымен бізге Гамильтон операторы керек. Гамильтон операторында кинет энергия және потенциалдық энергия. Потенциалдық энергия U от R. А вот кинетикалық энергияның операторы бізде енді сфералық координат жүйесінде екі бөліктен құрастырылып тұр. Біреуі T, R-ға тәуелді деген, ол радиалдық қозғалыс үшін кинет энергиясының операторы. Ал екінші бөлігі L квадрат деген, ол бұрышқа байланысты бөлігі кинетикалық энергияның. Жақсы, бір мысалы Набла квадрат деген операторды алуға болады, көріп тұрсындар. Оның ішінде R-ға байланысты бөлігі бар, бұрышқа байланысты бөлігі бар. Жақсы, жалпы түрде мысалы қозғалыс интегралдарын қарастыруға болады. Қозғалыс интегралдары мына жерде толық энергия, импульс моментінің квадраты, импульс моментінің проекциялары Lx, Ly, Lz. Бұлардың бәрінің қозғалыс интегралдары болуы, олар Гамильтон операторымен коммутативтік болады. Жақсы, онда есеп үшін Шредингер теңдеуін жазу керек. Шредингер теңдеуін былай жазып отырмыз. Ал енді бұл дифференциалдық теңдеу ғой. Так, мұның шешімі тек қана лямбда тең L, L плюс 1 деген бүтін сандар үшін орындалатын нәрсе. Ал енді осындай бір центрлік күштер үшін баяғыдан математикадан белгілі оның бұрыштық бөлімі функцияның шешімінің. Ол бір сфералық функция деп аталады. Сфералық функцияның формуласы мына жерде беріліп тұр. Оның ішінде бір Лежандр полиномы бар. Енді мынау ықшамдалған түрде, жинақталған түрі деп аталады. Ана туындарықтан. Егер туындыны алсаңыздар, жәйменен қатар деген шығады. Жақсы, сонымен бізде осындай YLM деген сфералық функция бар. Енді барлық есептерде осындай центрлік күштер үшін оның бұрыштық бөлімі бірдей болады. Осы сфералық функция. Оның қасиеттері қалай, не, оның бәрі де математикада жақсы дәлелденген. Тағда осымен қатар бізде тағда бір импульс моментінің проекциясы үшін де не бар, теңдеу бар бізде. Оның да шешімін табуға болады. Сонымен былай бір шешімді қарастыратын болса, мына сфералық функцияда бір L деген кванттық сан пайда болды. Ол орбиталдық кванттық сан деп аталады. Осы айналуға байланысты еді. Сосын бір мына импульс момент проекциясы қарастырған кезде ол ішінде теңдеуін оператор теңдеуін жазуға болады, шешім табуға болады. Сонымен импульс моментінің проекциясы бір n деген кванттық санға байланысты болып тұр. Соныменен жалпы айтқанда бір
L деген орбиталдық квантсаның импульс моментін сипаттайды. Ал M деген квантсаның саны импульс моментінің проекциясын сипаттайды. Так, сосын бір біз не жерде бір жұптылық деген мәселе пайда болды. Ол бір қажет нәрсе. Жұптылық деген мысалы x, z, минус x, минус y, минус z қалмастырған кезде функция қалай өзгереді деген бір мағынада. Ал енді былай дұрыстап кетеді, біз сфералық координат жүйесін дейміз, дұрыстап қарастырсақ енді жұптылық L деген сол орбиталдық квантсанға байланысты болып тұр. Жұптылық қандай болады. Жақсы, келесі не? Сен келесі не? Сен че? Сен кеттің бе? Так, мен бағытталады, содан кейін келесі. А, келесі осы ғой. Жақсы, енді бір бұрыштық жағы шамалы түсінікті деуге болады. Ол бір енді сфералық функция болады бұл. Ал мына радиус векторге байланысты бөлігін қарастыру үшін ол үшін енді нақты формула керек. Бірақ жалпы жағдайда оның бір асимптоталарын қарастыруға болады. Жалпы жағдайда қандай болады дегенде. Жақсы, егер біз қазір енді сол y-ті толық толқындық функцияны мына жерде жазылып тұр, оны екі өте құрасы болады деп аламыз. R деген радиус векторге байланысты, ал y ол бұрышқа байланысты. Енді бұрышқа байланысты бөлігі анықталды деп есептейсін дегенде, енді тек радиалдық теңдеуді қарастыру керек. Мына жерде радиалдық теңдеу жазылып тұр. Енді бір потенциал энергия туралы жалпы бір түсініктер бар. Мысалы, потенциал энергия шексізде қандай болады деген, я болмаса нөлге жақындағанда қандай болады деген жалпы түрде сөйлесуге болады. Шексізге радиус өтік шексізге тұрған кезде потенциал энергия үшін тұрақты болу керек жалпы жағдайда. Сосын оны енді тұрақтыны нөлге алуға болады оңай болу үшін. Көп жағдайда сөйтіп болады. Жақсы, онда енді былай екі түрлі жағдай болады былай қарастыруға. Біреуі енді толық энергия нөлден үлкен, сосын толық энергия нөлден аз деген. Енді жалпы жағдайда қарастыруға болады. Так, сосын бір мәселе, мысалы бір нөлге жақындаған кезде толқын функция қандай болу керек деген. Толқын функция шексіз болуы мүмкін емес. Ол деген бір ықтималдыққа байланысты нәрсе ғой. Сондықтан оған бір шектеу қойылады. Мынадай бір қатар болса, вообщем бір бөлінген r квадрат болмау керек, вообщем нөл нүктеде. Егер олай болса, мынаның бәрі бұзылып кетеді деген. Жақсы, осы жазылып тұр. Енді біз мына r деген радиалдық функцияның орнына шамалауын өзгертіп, кішкентай u дегенді алып тұрмын. Кішкентай u бөлінген r деп жай ықшамдау үшін теңдеу. Кішкентай u үшін теңдеу жазылып тұр дейік. Жақсы, әрі. Сосын осы бір шешімнің бір асимптотасын қарастырайық. Нақты түрде оны нақты формуламен шығарамыз. Болашақта мысалы сутегі атомы келеді, оны қарастырамыз. Ал асимптотасын былай r шексізге ұмтылған кезде. R шексізге ұмтылған кезде мына шешімге теңдеудің формуласы жазылып тұр. Жоқ мәні. Сосын оның бір толқын функцияның бір формулалары жазылып тұр. Осындай бір формулалар қалай десек екен, былай бір мысалы былай бір екі жағдайда дайын е нөлден үлкен дейік, ол кезде r-дің былай асимптотасы мына жерде синус бөлінгені и так далее, бұл апериодтық қозғалыс деп атайсыңдар. Ол сонда апериод қозғалыс деген шексіздіктен келсе сол шексіздікке кетіп қалады бөлшек. Ал екінші жағдай, егер е нөлден кем болса, бұл кезде ана r деген мәселен толқындық функциясы шамалы басқаша жазылып тұр. Сосын бұл енді қозғалыс бір периодтық қозғалыс болады. Тағы да бір мәселе, ол енді центрдің қасында қалай болады деген асимптотаны қарастыру керек и так далее. Соның асимптотаны қарастырып мына жерде формулаларды берілген. Ең соңында сонда
асимптотсы оның R-дің L дәрежесі болу керек деген тұр. Сонда L деген орбиталдық кванттық сан осы жерде өзінің рөлін атқарып тұр. Сонымен осындай бір не асимптот бар, жалпы бір көзқарас, ана қозғалыс периодтық бола ма әлде не? Мысалы атомда периодтық болу керек қозғалыс, энергия е деген нөлден кем болу керек. Вот осындай жалпы бір мәселелерді қарастырды. Ал дәлірек енді дәл потенциал энергия белгілі болған кезде сол кезде дәл шешімін қарастырамыз. Жақсы, бүгінге осымен саламатсыздар. Рахмет.